Қарағанды облысының қайсы бір су айдындарындағы мұздың қалыңдығы 45 сантиметрге жетті. Бұл балықтарға қатып қалу қаупін туғызуда. Мұндай жағдайда судағы тіршілік иелерін құтқарып қалу үшін қысқы балық аулаудың өзіндік пайдасы болмақ. Неліктен резервтік қордың су қоймаларында балықтардың қырылуы жиі орын алады? Біліп көрдік. Антизаморлық іс-шаралар осылай жүргізіледі. Қарағанды облысындағы су айдындарының жартысына жуығы резервтік қорда. Оларға жергілікті әкімдіктер мен Нұра Сарысу бассейндік инспекциясы жауапты. Табиғат пайдаланушыларға бекітілген су айдындарында жалға алушылардың өздері мұз ойықтарын бұрғылауы керек. Балық қай жерде көп тараса, балық алушылар да мұзды тесіп балыққа демалуға мүмкіндік жасайды. Балықтар демалу керек. Адамдар өзендерді алып алады да ешкімді жақындатпайды. Мұз қалың болғасын балықтар тұншығып қырылды. Көптеген су қоймаларында жалға алушылар балықшыларға жолдама бағасын белгілейді. Мысалға тәулігіне 1000 теңге. Бірақ кейбіреулер бағаны тым асыра көтереді. Ал балықшылар келуін тоқтатады. Қымбаттау себебі балық аулау қымбаттады, теңге қымбаттады. Біз барлық керек жарақтарды Ресейден әкелеміз. Бас кезінде 3 жылда ешқандай балықшы жолатпадым. Олар өсуі керек. Сол уақыттарда аптасына 100 тесік бұрғылап демалдырып отырдым. Бекітілген су айдындарды балық шаруашылығы субъектілері жаңа қыс мезгілі түсуіне байланысты, және де ауа райының күрт төмендеуіне байланысты жыл сайын осындай балықтың қырылудың алдын алу мақсатында тиісті жаңағы жұмыстар жүргізіп жатырмыз. Енді бұл жұмыс бізде 90 айынан бастап қыстың біткенге дейін ұйымдастыратын болады. Яғни жаңа наурыз айына дейін. Жазда да қиын кезеңдер болып тұрады. Себебі балдырлар шіріп, күкірт сутек бөлініп, балықтар қырылады. Ал мемлекет үш рет осындай олқылыққа жол берген жағдайда ғана су қоймасын жалға алушымен келісім шартты бұза алады. Арман Қазбекұлы, Жандос Бақытұлы, Данил Заславский, 5-арна.